Саламатсыңдар ма оқушылар, бүгінгі тақырып ромбтың қасиеттері мен белгілері. Ромб бұл барлық қабырғалары тең параллелограмм. Сол кезде ромбтың барлық қабырғалары не болады бізде былай? Тең болады. Егер параллелограмның барлық қабырғалары тең болып қалса, оны біз не деп атаймыз? Ромб деп атаймыз. Ромб параллелограмның барлық қасиеттеріне ие, және де басқа да қасиеттері бар. Енді осыларға ромбтың қасиеттеріне тоқталайық. Бірінші, ромб диагональдары тік бұрыш жасап қиылса да, ромбтың диагональдары оның бұрыштарының бисектрисасы болады. Сол кезде міне, ромбтың диагональдары 90 градус жасайды. Және бұл ромбтың диагональдары мына бұрышты істейді. Бұрыштың бисектрисасы деген сөз мына бұрыштарды былай қақ бөледі деген сөз. Мына ромбтың диагональдары тең емес, иә? Кімнің диагональдары тең? Бізде тік төртбұрыштың диагональдары тең. Ромбтың диагональдары бізде тең емес. Бірақ бұл да не істейді мынау? Қиылса да, қиылысу нүктесінде бұл да қақ береді. Мына бөлікке мына бөліктен, мына бөлікке мына бөліктен. Тік төртбұрышта бізде қандай үшбұрыштар пайда болады? Тең бүйірлі үшбұрыштар пайда болса, ромбта бізде қандай үшбұрыштар пайда болады? Ішінде тік бұрышты үшбұрыштар пайда болады. Байқатырсыңдар ма? Енді кеттік. Енді осыны енді дәлелдейік. Енді дәлелденуі. ABCD ромб болсын, O диагональдарының қиылысу нүктесі міне. Ромбтың анықтамасы бойынша ABға BC тең міне. Ромбтың анықтамасы бойынша бүкіл қабырғасы тең болсын да. АБ-ға мына АБ қабырғасына BC қабырғасына болып тұр бізде тең болып тұр мына. Онда ABC үшбұрыш деп отырамыз. ABC үшбұрыш деп отырамыз. Қандай үшбұрыш болады бізде? Тең бүйірлі үшбұрыш болады. Енді ABC-ды ромб параллелограмның барлық қасиеттеріне ие. Онда AO SO-ға тең. А онда бұғы абысы тең бүйірлі үшбұрыштың медианасы болады. Сол кезде біз білеміз, иә, параллелограмның қасиеттері бойынша мына диагональдар бізге былай қиылысады, қиылысу нүктесіне былай не істейді, қақ бөлінеді. Сол кезде мына АО кесіндісіне СО кесіндісі тең болып тұр. Сол кезде мынау абысы үшбұрышындегі мына бұғы деп отырған кесіндіміз осы үшбұрыштың несі болып тұр бізде? Осы тең бүйірлі үшбұрыштың медианасы болып тұр. Көріп тұрсыңдар ғой. Біз білеміз, тең бүйірлі үшбұрыштың қасиеті бойынша оның табанына жүргізілген медиана әрі бисектриса, әрі биіктік болып табылады. Сол кезде мына B деп отырғанымыз тек қана медиана емес, әрі бисектриса мына B бұрышын қақ бөледі. Тура солай, және ол не болады еще мынау? Ол бізде тағы бізде биіктік болады. Ол биіктік деп отырғанымыз ол мына асы кесіндісімен асы табанын үшбұрыш былайша айтқан кезде асы табанымен қанша градус жасап қиылысады? 90 градус жасап қиылысады деген сөз. Міне сол кезде бұ диагоналі б бұрышының бисектрисасы асы диагоналына перпендикуляр болады. Міне асы диагоналына не болып тұр? Міне перпендикуляр болып тұр. Міне теорема дәлелденді. Сол кезде мына ромбтың диагональдары қанша градус жасап қиылысып тұр? 90 градус жасап қиылысып тұр. Түсінікті ғой. Әрі ол не болып тұр? Міне бисектриса болып тұр. Егер сендер қараңдар, Б, С, Д үшбұрышын қарастыратын болсаң, ол да қайта не болады? Не тең бүйірлі үшбұрыш болады, иә? Тең бүйірлі үшбұрыш болады. Осы тең бүйірлі үшбұрыштың мына СО деп отырған кесіндінің ол медианасы болады. Бұл тең бүйірлі үшбұрыштың медианасы ол әрі бисектриса, әрі медиана, әрі биіктік. Тура сол сияқты сенде А, Д, С үшбұрышын қарайтын болсаң, мына ДО деп отырған қайтан медиана, ал тең бүйірлі үшбұрыштың медианасы әрі бисектриса, әрі биіктік. Тура сол сияқты А, Б, Д үшбұрышын қарайтын болсаң, бұл да қандай үшбұрыш? Тең бүйірлі үшбұрыш. Бұл үшбұрыштың мына АО деп отырған кесіндінің ол медиана. Ол медиана ол әрі бисектриса, әрі биіктік міне. Сол кезде ромбтың диагональдары 90 градус жасап қиылысады, және бұрыштарын былай қақ бөледі екен. Бірінші қасиеті осы. Енді кеттік бірінші белгісі. Ромбтың белгісі, бірінші белгісі. Егер параллелограмның диагональдары перпендикуляр болса, онда ол ромб. Егер параллелограмның диагональдары 90 градус жасап қиылысатын болса,
90 градус жасап келсатын болса, бұл бізде қандай параллелограмм деген сөз, ромб деген сөз. Ал бұның сөзі бүкіл қабырғасы не деген сөз? Тең деген сөз. Енді осыны дәлелдейік. Берілгені ABCD параллелограмм және асы BD-ға перпендикуляр. Дәлелдеу керек, ABCD-ның ромб екенін дәлелдеу керек. Дәлелденуі. ABCD параллелограмм онда AO CO-ға тең. AO кесіндісі CO-ға тең. Şart boyunca AOB және COB бұрыштары қанша градусқа тең? Міне. AOB COB бұрыштары қанша градусқа тең? Міне. 90 градусқа тең. Енді қарайық. Қабырға BO ортақ. Міне, мына BO деген қабырғамыз бізде не болып тұр? Міне. Қабырғамыз ортақ болып тұр. Дұрыс па? Сол кезде бізде демек AOB үш бұрыш мен COB екі катеті бойынша тең болып тұр. Сол кезде мына A AOB üç burışı men COB üç burışlar ne boptur? Bize teng boptur. Qabırğa buruş, qabırğa boyunca nemese iki kateti boyunca. Tüsünüp toy? Bu iki üç buruş teng bolatın bolsa, onda mınau qabırğağa AB qabırğasına BC qabırğası ne degen söz? Bulay aytqan kezde teng degen söz emes pa? Dürüst pa? Endi paralelogramnın qasiyeti boyunca paralelogramnın nesi teng bize? Karama karşı kabırgalar teng. Sol kezde BC-ga A-da teng, AB-ga C-da teng. Sol kezde nesi ne boldu bize? Sol kezde mana rombtın, mana paralelogramın barlık kabırgalar ne bolup çıktı? Teng bolup çıktı. Sonmen paralelogramın barlık kabırgalar teng, demek ABC-da bize ne bolup çıktı? Mana romb bolup çıktı. Sol kezde eğer paralelogramın diagonalleri perpendiküler bolsa, onda ol paralelogramı biz ne istemiz? Sразу romb dep aytsak boladı. Енді келесі. Егер параллелограмның диагональдары оның бұрыштарының бисектрисасы болса, онда ол ромб. Сол кезде мына диагональдарымыз мына параллелограмның бұрыштарын бітіп қақ болып тұратын болса, бұл параллелограмды біз сразу не деп айта аламыз? Ромб деп айта аламыз. Түсінді ме? Ромб деп айта аламыз. Енді осыны дәлелдеуге тоқтайық. ABCD-да бізде параллелограмм болсын, AC және BD диагональдары onun buruşlarının bisektrisaları, dürüst mü? Şimdi bu yerde buruş OAB men OCB teng. OAB men OCB buruşlar teng. Mına buruşqa mına buruş bulaştığınız teng. Tora sol sıyaqta ABO men ABO men CBO buruşları teng. Көрсетіп қойдық, buruşları teng. BO bizde ortak. Sol kezde AOB üç buruş men COB üç buruşlar bize teng bolup tur. Qabırğa jäne iki buruşu boyunca. Tüsünüp mi? Qabırğa BQB boyunca tüsünüp mi? BQB boyunca. BQB boyunca mına iki üç buruş bize ne bolup tur? Bize teng bolup tur. Ol ekeu teng bolatın bolsa bizde AB men AB qabırğası men басы қабырғасы бізде қайта не болып шығады? Бізде міне тең болып шығады. Түсінді ғой? Қараңдар. Мынау қабырға бізде бұл қабырғасы ортақ. Мына бұрышқа мына бұрыш тең, мына бұрышқа мына бұрыш тең. Сол кезде бұл не болып тұр лаштан кезде? BBQ болып тұр ғой. Бұрыш қабырға бойынша мына 2 3 бұрыш бізде өз ара тең болып тұр. Түсінді ме? Немесе қарақшы, мына 2 бұрышқа, мына 2 бұрышқа, мына 2 бұрыш тең болатын болса, мына 3 бұрыштың 3-ші бұрышы бізде автоматтан өз ара не болады бізде? Тең болады. Егер 3 бұрыштың 2 бұрыштары өз ара тең болып тұрса, 3-ші бұрыш тең болып тұрады. Сол кезде бұрыш қабырға бұрыш бойынша мына 2 BOC 3 бұрышы мен BOA 3 бұрыштары не болады бізде? Тең болады. Көріп тұрсыңдар ғой? Сондықтан да AB қабырғасына BC қабырғасы тең болады. Бұл қабырғалар тең болатын болса, оның мына қарама-қарсы қабырғалары да тең. Өзімізде не шықты міне? 4 қабырғасы да тең болып шықты. Міне, параллелограмның қасиеті бойынша. Сонымен параллелограмның барлық қабырғалары тең, демек ABCD ромб. Дәлелдеу керегі де осы еді. Түсінді ғой? Енді квадраттың қасиеттері мен белгілеріне тоқталайық. Квадрат деп отырғанымыз, квадрат бұл барлық қабырғасы тең тік төрт бұрыш. Сол кезде тік төрт бұрыш деген бізде барлық қабырғасы тең болып қалса, мына тік төрт бұрыш болатын болса, тік төрт бұрыштың бүкіл бұрыштары тең еді. Енді осының бізде барлық қабырғасы тең болып қалса,
Onda o bize ne oldu? Kvadrat oldu. Kvadrat bu barlık burçları teng değil. Kvadrat bu barlık burçları teng romb. Başta görüyorsun, kokurtursun oraya. Romb'tan bizde bükül kaburgası teng edin. Şimdi onun burçları teng olup kalsa, kayta ne olup kaladı bizde? Kvadrat olup kaladı. Şimdi karak, kvadrat romb ve tık dört burçların barlık kasetlerine iyi. Su gözde kvadrat'tan diagonal darı da teng, diagonal darı teng. Yani diagonal darı bir 90 gradus şasap kıyılsa, 90 gradus şasap kıyılsa, yani bunun diagonal darı mı? Burç nesi bulaştan kısmı bula, 40 bölüdü. Kaçı gradustan bölüdü su gözde? 45 gradustan bölüdü. Su gözde kvadrat de oturganımız, romb ben tık dört burçtan bükül kasetlerin özüne nesi bulağın, sınırı bulağın başlayan kese. Osman okuşlar sabah ayakta aldı. Jaksa, sağ olunlar.